Быйыл көктемгі дала жұмыстарына жеңілдетілген бағамен 400 мың тоннадан аса дизель отыны бөлінді. Бұл туралы үкімет отырысында айтылды. Арзандатылған отын былтырғы жылмен салыстырғанда 20 мың тоннаға көп. Қазір бізбен әріптесім Дарын Сағитов тікелей байланыста. Дарын, быйыл шаруаларды қолдау бағытында тағы қандай шаралар қолға алынбақ? Энергетика министрлігінің мәліметінше жеңілдетілген жанар жағармайдың литрі 176 теңге. Бұл нарықтық бағадан 15% арзан. Отырыста өткен жылғы қуаңшылықтан туындаған проблемаларды ескере отырып, биыл жемшөп алқап едәуірі ұлғайтылғандығы айтылды. Оның ауданы 4 миллион гектарға жуықтады. Қолға алынған шараларға қарамастан үкімет басшысы жемшөп проблемасының биыл қайталанбауын тапсырды. Жиында айтылғандай, биыл егіс және орақ жұмыстарына берілетін бюджеттік несиенің мөлшерін екі есе ұлғайту жоспарланып отыр. Қазір бүкіл әлемде ауыл шаруашылығы өнімдеріне деген сұраныс күн санап артып келеді. Сұранысқа сай оның бағасы да қымбаттап барады. Сондықтан ішкі нарықты отандық өніммен қамтамасыз етіп ғана қоймай, оның экспорттық әлеуетін де арттыру аса маңызды мәселе. Үкімет науқандық жұмыстарды қаржылық және материалдық техникалық жағынан қамтамасыз ету үшін қажетті барлық шешімдерді қабылдады. Биыл осы жұмыстарға 70 миллиард теңге бюджеттік кредит бөлінді. Премьер-министр тыңайтқыш бағасының екі есе өсуін сынға алды. Айта кетерлігі, биыл қазфосфат пен қазазот бірден бағаны көтеріп жіберген. Үкімет басшысы кәсіпорындардың мұндай шешімдерін қолдамайтындығын айтты. Әлихан Смайылов орын алған мәселені монополияға қарсы орган жіті тексеретіндігін ескертті. Үкімет отырысы туралы толық материалды алдағы шығарылымдардан көре аласыздар. Ақерке, сөз кезегі өзіңізде. Рахмет, бізбен тікелей байланысты болған әріптесім Дарын Сағитов.